Фикус гүлі өте әдемі, көп күтімді қажет етпейтін гүл. Фикус гүлі биіктен өсе береді, бірақ көп жағдайда олардың биіктеген сайын астыңғы жапырақтары түсіп қалады. Сол үшін фикус гүлін жан-жағынан шыққанын қаласаңыз, ортасынан қиып аласыз. Және де фикусты тамырландырып та, топыраққа отырғызып та көбейтуге болады. Қиған гүліңізге тамырлату жолы: қиған гүліңізді қиып алып, топыраққа отырғызып, гүліңізге де пакет кигізесіз. Бір жетіде бақылайсыз. Пакетті алып, суғарып, содан соң кигізіп қоясыздар. Фикус гүлінің топырағын сүртіп, перекись водород, су араластырып, жапырағын сеуіп шығарып, егіп қойсаңыздар болады.